Жастардың ИШИР қатарына тартылуына не себеп? Қазіргі кезеңде ислам халифаты атын жамылған Даиш ұйымының қатарына жастар көптеп кетіп жатыр. Оның негізгі себептері неде дегенде, көп адам діни сауаттылықтың төмендігі дегенді айтуға тырысады. Бірақ діни сауаттылықтың төмендігі көп себептің бірі ғана, өз кезеңде ол тіпті себеп емес, салдар да болып қалады. Ең алғашқы себеп ол жалпы мынау жастыққа тән болмыстың өзі. Кез келген уақытта жастар күнделікті қарапайым тірліктен гөрі көбірек ізденіске бейім болады. Ол рухани ізденісте, басқаша ізденістерде болуы мүмкін. Жаңа болып көрінген нәрсенің бәріне елігеді, әсіресе жаңа идеяларға көп назар аударады. Сондай кезеңдерде жастардың әртүрлі ұшқары пікірлерге ауытқып кетуі де бұл сол жасқа тән максималистік құбылыстардың бірі. Ал енді екінші кезекте себеп ретінде біз сол экстремистік террористік ұйымдардың идеологиясының күштілігін айтуымыз керек. Өйткені дін дегеніміз насихат деген пайғамбарымыздың хадисі бар, сол секілді идеология дегеніміз де насихат. Не нәрсе көп насихатталса, сөз жоқ, жастар соның жетегіне ілеседі. Сондықтан қазіргі ғаламтор кеңістігін барынша жаулап жатқан, басқа да әртүрлі жолдармен таралуға тырысып жатқан осы экстремистік идеологияның белсенділігі бұл екінші дәрежеде қауіпті қатерлі нәрсе болып отыр. Ал үшінші кезекте осының салдарынан туындайтын діни сауатсыздық мәселесі көтеріледі. Өз кезінде, мәселен, дін мәселесі осылай көп көтерілмеген жағдайда, экстремистік ағымдардың белсенділігі осыншалықты жоғарыламаған кезеңдерде діни сауаттылықта аса қатты талап етілген жоқ қоғам мүшелерінен. Ал қазір енді қажеттілік туындағаннан кейін, әртүрлі үдерістер басталғаннан кейін, сол үдерістерден, кейбір қауіпті үдерістерден қорғану мақсатында дін саласына да белгілі бір дәрежеде білімнің болуы қажет болып отыр. Сондықтан діни сауаттылық бұл мәселенің сауаттылықтың төмендігі мәселенің үшінші себебі, бірақ жаңа айтқанымыздай ол да өз кезегінде бір салдар. Әрине бұл тұрғысында қазіргі жасалып жатқан көптеген жұмыстар сол сауаттылықты көтеру үшін, дәл сол экстремистік террористік ұйымдардың бұрмалап түсіндіріп жүрген әртүрлі идеяларын, дін атын жамылған идеяларды дұрыс түсіндіру үшін қазір көп жұмыстар жасалып жатыр. Бір ерекшелігі, біздің елімізден осы террористік актілерге қатысқан немесе оларды ұйымдастыруға әрекет жасаған діни негізде сотталған тұлғаларға солардың арасында сауалнама жүргізгенде солардың 84% діни сауатсыз болып шыққан. Яғни мүлде діни білімі жоқ, қалған 16%-ның шала-шұрпы сауатына еріп, әртүрлі лаңкестік әрекеттерге дейін барған. Сондықтан біз жоғарыда айтқан мәселелердің аясында діни сауаттылықтың төмендігі ол шынында да жоғарғы орындардың біріне шығып отыр. Бұдан кейінгі кезекте ол әрбір адамның тұлғалық психологиялық ерекшелігі тұрады. Жас болсын, жасамыс болсын, әр адамның өзіне тән ерекшеліктері бар. Кез келген адам насихатталды екен деп діни радикалды идеологияға елтіп кете бермейді. Оған елітетін адамдардың да өзінің белгілі бір санаттары бар, белгілі бір психологиялық ерекшеліктері бар. Жалпы біздің отандық зерттеу ұйымдарын жасаған сауалнамалар зерттеулерінің нәтижесі бойынша қандай типтегі адамдар бірінші кезекте радикалды идеология ағымына елтеді дегенде, бірінші кезекте олардың арасында билік құмарлар барады екен. Бұл жасқа тәуелді емес. Екінші кезекте пайда күнемдер, яғни сол дін атын жамылған әртүрлі ағымның іс-әрекетінен қандай да бір дүниелік пайда табуға тырысып жүргендер. Үшінші кезекте барып әсіре діншілдер осындай идеологияның ықпалына ұрынатын көрінеді. Оның өзде қалыпты жағдайдағы дінді түсінетін, діннің рухын сезініп, қарапайым өмірінде пайдаланып ұстанып жүретін адам емес. Әсіре діншілдік көзқарасқа ұрынып, дін дегеніміз осы, менің ұстанған жолым ғана дұрыс, басқалардікі бұрыс деп шетін көзқарасқа көбірек бейім болып келетін тұлғалар екен. Одан кейін басқа да әлеуметтік психологиялық қандай қырлары бар дегенде, мұндай көзқарасқа елітетін тұлғалар көбіне өзіне және өзгеге көңілі толмайтындар, өз басына түскен кезген қиындыққа басқаларды кінәлауға бейім тұратындар, соның ішінде әлеуметтік әділетсіздікті кінәлағысы келетіндер, қоғамға, мемлекетке кінә артатындар, өзінен жауапкершілікті мүмкіндігінше ысырып тастауға тырысатындар, немесе әртүрлі шетін қимылға, қауіп қатерлі қимылға құмар адамдар, жалпы бойында табиғатта агрессиялық мінездері басым адамдар, немесе көп жағдайда өзінің кейбір тұлғалық кемшіліктерін сезіне отырып, өзінің соның орнын толтыру үшін өзінің бір нәрсеге қабілетті екенін, икемді екенін дәлелдеуге барынша тырысатын тұлғалар көбірек осындай ағымдардың ықпалына ұшырайды екен. Әрине, соңғы кезекте әлеуметтік экономикалық жағдайдың да орны бар екенін айтуымыз керек. Өйткені біз жоғарыда айтқандай, діни себептен әртүрлі іс-әрекетке қатысқан діни негізде сотталғандардың арасында 52%-ның тұрмыс деңгейі төмен, баспанасыздар болғаны анықталған. Тағы да үлкен бөлігінің толық емес отбасынан шыққаны анықталған. Немесе басқа да өміріндегі қандай да бір себептер әсер етті ме дегенге келгенде, бұлардың елеулі бөлігінде
жоғарыда айтқан мәселелермен қоса есірткіге салынғандар, маскүнемдікке салынғандар, басқа да әртүрлі құмар ойындарына тәуелді болғандар бар екен. Сондықтан осындай жалпы әлеуметтік, психологиялық, тұлғалық, онымен қоса экономикалық та себептер жиыла келіп, жастардың осындай үдерістерге елтуін туындатады. Қазіргі Даиш ұйымының қатарына кеткен жастардың арасында қазақстандық 400-ге жуық жастардың бар екен ресми мәліметтерде айтылып отыр. Оның 200-ге жуығы әйелдер мен балалар делініп отыр. Бұл жерде әйелдерге қатыстылғанда әрине жоғарыдағыдай себептер әйел азаматтарға да тән, бірақ көп жағдайда әйел азаматтар өз ерлерінің ықпалында болып, сол идеологияға түскен ер азаматтардың соңынан еріп, өздерінде балаларын да қатерге тігіп жүр. Кей жағдайда керісінше әйелдерінің өздерінің бастамасымен, керісінше отбасының басқа мүшелері осы идеологияға еліткен жағдайлары да кездеседі. Бұл қалай еткенде де бірінші кезекте жоғарыда өзіміз айтып отырған себептердің соның ішінде экстремистік идеологияның белсенділігінің басты қатері салдары болып отыр.